Демек, бауырсақтар дайын болып қалыпты ғой. Вау! Тұра тұрыңдар. Бауырсақ өте көп екен. Оларды теңдей етіп қалай бөлсек екен? Алдымен өзіміз нешеу екенімізді санаймыз. Сосын қанша бауырсақ барын санаймыз. Сосын бауырсақтың санын. Әлде қайда оңай жолы бар, Алауша. Әр қайсымыз бір бауырсақтан алайық. Бірақ тәрелкеде бауырсақ қалып қалды ғой. Онда тағы бірден аламыз. О! Тәрелкеде тағы 2 бауырсақ қалды. Ал біз 5-еуміз. Енді қалай боламыз? Таптым. Бұл 2 бауырсақты атамызға қалдырайық. Сонда әр қайсымызда 2 бауырсақтан болады. Жақсы ойлап таптың, Аққу. Алақай, бауырсақты теңдей бөліп алдық. Демек, әрқайсымызға 2 данадан. Демек тәрелкеде барлығы 12 бауырсақ болған. Бауырсақ салынған тәрелке сондай үлкен болып көрініп еді. Мына алмаларды қалай санасам екен? Не болды, бұғшақ? Сәлем, Алауша. Аққу алма бәлішін пісірем. 10 алма алып келші деп жіберді. Бірақ мен қайсаннан кейін қайсан жүретінін ұмытып қалдым. Жолың болды, бұғшақ. Менде сандар жазылған кітап бар. Сандардың ретін есімізге түсіріп, 10-ға дейін санап көрейік. Алмаларды солдан 10-ға қарай санап шығайық, бұғшақ. Жарай. 1, 2, 3, 4, 5. Ары қарай есімде жоқ, Алауша. Қиын түгі жоқ. Менің соңымнан қайтала. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Алақай, жаттап алдым. Енді алманы теріп, Аққуға апарып берейік. Бұғшақ қайда жоғалып кетті? Бұғшақ, алма алып келіпсің ғой. Көп рахмет. Алауша мен оның кітабының арқасы. Ол сандардың реттілігін есіме түсіріп, алмаларды санауға көмектесті. Жарайсыңдар, достарым. Жүріңдер, мен алма бәлішін пісірейін, сосын шай ішеміз. Алақай! Эй, жылан!
Сәлем. Сәлеметсіз бе? Менімен неге біртүрлі амандастың? Үлкендердің солай амандасқанын көргем. Бірақ біз кездескенде ылғи сәлем деп айтамыз ғой? Шатасып кеттім. Аққудан сұрайықшы. Аққу! Бізге сенің көмегің керек. Не боп қалды? Аққу, қалай дұрыс амандасу керек екенін білесің бе? Сәлеметсіз бе? Немесе сәлем деу керек. Бірақ қашан сәлем, ал қашан сәлеметсіз бе деген дұрыс. Қазір бәрін түсіндірем. Достар бір-бірімен сәлем деп амандасса болады. Ересектер болса қол алысып, сәлеметсіз бе дейді. Жастар үлкендерге, немесе үлкендер жастарға сыпайы түрде сәлеметсіз бе деп амандасу тиіс. Сонда Алауша тасбақаға барып сәлем десе, әдепсіздік болып санала ма? Достар бір-бірімен ресми түрде амандасуға міндетті емес. Біз екеуміз доспыз ғой, жылан. Қайтадан амандасып көрейікші. Амандассаңдар енді. Сәлем. Сәлеметсіз бе? Қалжың ғой. Бес тәй-тәйді көріңіздер. Сүйікті сериалыңызға жазылып, қоңырауды басыңыз. Жаңа бөлімдерді жіберіп алмау үшін.